Сәлем достар, қалдарың қалай? Достар, мен бүгін сіздерге лағманның қамырын қалай илеу керек және қалай тез және оңай созуға болатын жайлы айтқым келеді. Ол үшін қамырымызды илегенде мұздай суға илеу керек. Тұзымызды осылай мұздай суға салып, кішкене араластырып, тұзымызды ерітіп алып, содан соң қамырымызды қап-қатты етіп илеуіміз керек. Қамырымызды ертерек илеп қойсақ, қап-қатты етіп, кішкене демалғаннан кейін қамырымызды қайтадан илеп қойсақ, содан соң созатын болсақ, лағман қамырымыз өте әдемі, өте біркелкі болып шығады. Қамырымыз демалып тұрғанда, подливамызды осылай сразу қуырып алсақ болады. Етімізді, пиязымызды, сәбізімізді, капустамызды қуырып, томатымызды салып, суын құйып, жай отқа астын басып қойып, бұқтырып, етіміз піскенше ол қайнап тұрады. Содан соң қамырымызды осылай бөліп аламыз. Достар, осы жерде мен сіздерге бір лайфхак айтып кетейін. Осындай қамырымызды, демалып болған қамырымызды кішкене оқтаумен жайып, қырап алып, содан соң кесетін болсақ, лағманымызды созу оңайырақ болады. Сосын лағманды созғанда осындай ағаш доскаларға созса, өте жақсы созылады. Майлап, осылай демалдырып, содан соң осылай созып, суға бір қайнатып пісіріп аламыз. Подливамыздың соңында помидор, картошка және чеснокты салып, тағы бір 10 минут қайнатамыз. Лағманымыз дайын. Достар, видео ұнап жатса лайк басамыз, комментарий жазамыз және достарымызбен бөлісеміз. Менің келесі видеоларымды жіберіп алмас үшін менің каналыма жазылып қойыңыздар. Ас болсын.